Құрметті ағайын, ұлы бабамыз Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына арналған эстафетаны бүкіл әлемге қазақ мәдениетін танытқан қазақ халқының мақтанышы әйгілі әншіміз, аяулы апайымыз Бибігүл Ахметқызы Төлегеновадан мен зор құрметпен, ерекше ықыласпен қабылдадым. Ұлы Абай бүгінде тек қазақ халқымыз ғана емес, бүкіл әлем ішінде кемеңгер тұлғаға айналды. Себебі Абай атамыздың өлеңдері, Абайдың қара сөздері адам баласын ерінбей еңбек етуге, берекелі өмір сүруге, өнерлі, білімді және қайырымды болуға шақырады. Осы жолда ұлы ақынның ұрпаққа қалдырған өсиет сөздері еш қашан ескірмейтін және таусылмайтын мол қазына. Сонымен бірге егемен еліміздің даму жолында рухани тірек болатын алтын мұрамыз. Сондықтан қанша жылдар, қанша ғасырлар өтсе де Абай шығармалары әр қашанда маңызды. Ал бүгінде дүние жүзіне таралған Абай эстафетасы жүрегі елім деп, жерім деп соғатын әрбір азаматқа рух беретін, жігер беретін ерекше бастама деп есептеймін. Жүрек теңіз, қызықтың бәрі асыл тас. Сол қызықсыз өмірде жүрек қалмас. Жүректің қызу қызба кете қалса, өзге тәннен еш қызық ұстабылмас. Достық, қастық, бар қызық жүрегісі, ар ұяттың бір ақыл күзетшісі. Ар мен ұят сынбаса өзге қылық, арын алқын бұл күннің мәртебесі. Енді биыл бауырлас туысқан өзбек елінде Қазақстан жылы өтіп жатқаны ескере отырып, бұл маңызды шараны одан әрі жалғастыру үшін бір жағынан досым, бір жағынан әріптесім, Өзбекстан парламентінің спикері, Өзбекстан Өлий мәжілісінің заң шығару палатасының төрағасы Нұрдинжон Мұйдиханұлы Исмаиловке осы эстафетаны жолдаймын.